Міне, қайырлы таң. Мен қазір таңғы ас ішейін деп жатырмын. Бұдан кейін медиаға барамыз. Яғни бұл менің алғашқы жұмыс күнім. Влог түсіруге тырысам барынша, үлгере алмай қалсам, sorry. Мен жиналып болдым. Тамағым кішкене қаралып тұр. Осындай юбкамен күлгін кофта және алқа, шашбау. Сәттілік. Жаңа образымда юбка тұрған еді. Қазір юбканы шалбарға ауыстырдым. Осылай. Айо, привет. Біз келдік қазір. Hello. Блог. Да. Нұрсұлтан аға, влогқа сәлем деп қойыңыз. Сәлем, сәлем, Аружан. Ерқанат. Сәлем. Всем привет. Это блог Аружана. Окей. Сөйлемей қалады осындай кезде осылайша. Сөйлемейміз. Аружанның подписчиктері, ол Әділет. Екінші санаттағы. Сен не дейсің? Үшінші санаттағы педагог. Педагог деген. Сіз не дейсіз? Күшті. Түнде жылап. Медианың іші осылай көрінеді. Алғашқы қабатта пресс-конференциялар өтеді, екіншісінде ақпарат орталығы, мына жақта СММ бөлімі, мына жақта тоже жұмыстағылар отырады осылай. Мына жақта жазу бар, айтпақшы, Түркістан деген. Так, тағы қалай? Слаңыңыз өсіп. Қазір нелер көрсетті? Бұл түріне сақтануды тіпті дүние жүзі білмейді. Толығырақ келесі әріптесім. Осылай шашымды өріп алдым. Так, жап-жасыл айнала. Түрік Music түркі тілдес елдердің шеруін құрайтын алғашқы бағдарламаға айналмақ. Түркі астанасы тур махаббатын әлем тілдеріне жеткізіп жүрген Алина Герстің I Love You әні TikTok әлеуметтік желісінде трендке айналып үлгерген еді. TikTokта 2 миллион қаралым жинаған. Әнді бірге шырқап, бейнебаянға зер салайық. Тамақ ішуге келдім. Мына адамдармен. Мир должен увидеть этот эпизод. Дай. Пока. Міне мынандай здание, осы жақтан шығып бара жатырмыз қазір. Кеттік. Новый акимат жақ деген осы жақ қой. Конгресс холл, там акимат. Блог аяқталды. Мен